assalomu alaykum saylu serjilar vahir sheriflaringiz xayrli сізге sizga muborak jumalar tilaymiz va efirimizna kenada ezon seriasi programmasini buyuk memnuatlikian ilan etamiz sayli do'stlar er afta kabi bizlar bugunda ayatimiz va dinimiz bilan bog'liq meraqli bir mevzuni achiqlamaga tirishajamiz va bugun bizni studiyamizda qir musulmonlari айдар хожам бүгүнкү сүбөтүбүздө инсандын ичинде ар инсанда мевжуд болгон юрек акында сөз эмегесилер эдик эми юрекнен чок агылы фикирлер бар ве фаркылуу фикирлер ола ә, исламга бақсақ, ислам динибизде юрекке насыл эмият берілі? яни биздин мефкуребизге көрө юрек ә, насыл роль ойномакта диний нуктай назардан ә, айтканыбызда биз юрекнин албетте ки бул эт болгонуна дегіл де оның маневи тарапына яда инсанның яшайышында ижра еттігі маневи функцияға дықатлеріні чекмек керекміз. Ве құран Керемде, хадис-и да чоқ бұ ноқтай назардан, бұ жейттен юрек яда қалп деген бұ инсанның бұр органы әлге алына. Бұ жейттен бағасы әтілі, әмиеті пек бүйіктір, Чүнкі Ислам диніне көре юрек, арабчада оның қалп деп айтыла біз қырым татаржада бұл созны құланамыз, дұйғуларының әві аңлайышының меркезі оларақ тағдим әділе. Меселі Құр'ан-әкеремдікі баз айетлерге баққанымызда олардың юреклері бар, ама олар аңламайлар созыны аңламайлар деген бұ манаға келген қадис-и шәрифлер айаты керемелер бар. қадис де шәрифті де мәселі инсанның беденінде әй мұйым парча оның юрегі олғаны аққында айтыла, ве ке біз қадисының мұндерічесынден аңлаймыз ке бұл да чок маневи бір юрег аққында соз юрсетілі яни бөле бақсақ yuректе саиже тuyg'uлар дегілді енді да бар я месaле кө'nңiл деген жан рух олғаныда да жүректе сақтап айта ама, яда, исламда bua yo'qmi yo'q исламда рух или yюрек бір-біртін айрыла фарқлы терминлер олара колланыла vе туйg'uлар ислер мaсеla иман qibik bo ве даhu yuрakdе mm -hmm. ya'ni inonc ruscha аytaжa qolsаq вера убеждение ве anlais yuрaкте олғанына иshаре eтiлее я б бiр фikрni оа бле ян біздің халық арамызда ветандашlарымыз семедештерімiз дін qардаштарымыз yүрегіміз темиз болганына пек q eлaр менің yuрегім темиз shukuрлер бо'лсын deylaр va аслындa böyle halk arasındaki yürek темізлігі ве динімізде ишарат етілген үйрек темізлігі шындыкі вақытта не қадар сәвейді фарқланы яғни бекім де бізім бұл хұсуста нұқтай назарымыз бекім бір ашық қаталы болмақ мүмкіндір шынды ислам дині темізлік дінедір бұтун әр жейттен мұсульманның әді инсанның теміз олмасыны мақсат әдінген бір яшайыш низамыдыр бір мевкуредір оның үшін инсанның насыл кебеден оларақ темыз олмасы мақсат исе ә, ислам динінде оның малы урбасы ве юрегі рухы да темыз олмасы бір мақсаттыр ислам дініне көре иште оның темізленме усулары бардыр иште бір инсанның юрегінің ә, темізленмесі бұ юректеке яңлыш дұйғулар ве инанчыларның инанышларның темізленмесі Emin akılga kele. Birinci derecede bu. bu da İslam'a kore kelimeyi şehadetnin temizleni hı hı. Yüreklerinin temizlenme usulü kelimeyi şehadet. Yani eşhedü en la ilahi illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu degen söz. Yani tek Allahu u Teala'a inanamız ve muhammed alayhissalamning da oning payg'ambari bo'lganina inonamiz degan bu so'z va bu so'z yurakka inonch o'laraq yerlashgani vaqt demakki bаshqa butun bаtil ya'ni yanliшh inанchlаrdaн sширк dediгmiz yanglish inonch va falsifalardan yurak temіzlaнgan ola aлбaттaki bui i inson iслаmnы qабuл eткен оla endi bir мuсulmon o'laraq ә, юрегімізні насыл дайыма теміз тұта білерміз бұның да усулы йолы тәубедір тәубе ә, чунки ә, мәселе пайғамбер ефендіміздің бір хадисі шерифіні хатырлайық мында дейді инсан бір гюнах ішлеген уақыт оның юрегінде қара бір нокта яғни уфачық бір леке пейда ола инсан гюнахларыны чоқлаштырғаны вақыт, яда о гюнахларға девам еткені уақыт бұл қара нокталар чоқлаша ве сон вақыт кешкенінен, кешкенінен бұтын үрегіні қаплап ала. Ве бөйлілікнен о инсанның үрегі әнді яқшылыққа, айдынлыққа, сауаплы ішлерге қапалы олған ола. Сан кім бір қара перденін ортылы олған ола. Сен оңа айтасың, о аңламай. Харам әлі алына аңлатасың, аңламай. Вейлі ақырын. Иште, демек ке, гүнақсыз инсан еқтір. Ама бұ қара лекелерден Юрекне тамызле усулы төөбәдер. Аллаһу таала бура ки маңа тәубәетне, тәубәләрегезне кабул итейим ди. Менә бер урбамызә леке olsa, бер кез дә ювамыз, әмма инде кирленеп киткән соң бекендә юмага да иstek пейда алмый, әмма әйрәлдә юрекне булып котәрпатмау мөмкин диләр. Юк, белгелә, әлбәттә, ки наслы ки урбаның леке сыштып арашокна юула, әсе юрекнең лекесе дә гунахлардан пейда булган лекесе дә тәубәне юула. Динimizde аңлаеш бу. Деніміздекі аңлайыз бу қалқымыз ішіне келгенде де, халқымыз ішінде «Юрегім теміз» дегенде «мен ярамайлық япмайым, кім сенің аққыны емейм, ашамайым, ұрмайым, көтеклемейім соқмейім деген манада бұл құланыла, ама ә, біз шыну айтмалымыз ки «Юрегің ә, темізлігі бұл Аллаху таланың әмірлерінің еріне кетірувнен бағылы». Чүнке гүнақ егер үректі бір леке қалдыра исе, гүнақ бұ харам олған шейлерінің yapılмасы ве фарзларының yapılмамасы. Ебе, халқымыз ічінде мен гүнақ ішлемейім, яда мен харам шейлер япмайым деген манада құланыла. Ама фарзларыны япмамақты инсанға гүнақ ішлетілі, демек ке бұ екінжі меселеге мен дікат чекмек істеледім. темыз олғанының істеген күші, ақиқатен үрегінің теміз олғанының істеген күші, о фарзларынды да еріне кетірмелі. Яни, намазыны қылмалы, оразасын тұтмалы, зенгін олса зекатыны бермелі, ажылығына бармалыдыр. Бұл исламның 5 шарты ішінде сайылған бұл минимум еріне кетірілмелі. Ишті о вақыт үрегін ә, кірленмесінден біз оз-озымызды муафаза еткен олырмыз бұл ерде де бір мисалы і т етеен мүмкіндір бір н ана, анамыз бізге бір шеаа ялвар, ялбарса бізді япмасақ, albattaki onamizning бізге jani ag'irtmoq mumkin said aja buni бір yapma deganini yopmasak bir ammo yap, yap, yap deganidi de yopmoq kerakdirmiz albattaki allohnig emirlari da qat qatiy ustundir sayloojam aslida insonlar bola temiz yurakli bo'lganlari e, yani, sevinirlar maqтаirlar yuragim temiz derlar ammo aslida bu yurak temizligi neqadar eiyatlidir ә, пайғамбар ефендіміздің хадисі бар деген едік сөзінің басында ол хадисіні ә, ашықлайық ә, пайғамбар ефендіміз бұйыра ки инна фил жасади мулғатун яғни инсанның бәденінде бір парча ет бардыр егер ол сағлам болса бүтін беден де сағлам болар егер де ол бозылса bütün beden de bozulur. E, dey, ve sonunda dikkat etiniz. Ela vahiyel kalp. Dikkat etiniz bu kalptir, yürektir de biura. E, demek ki e, yürekte eğer yaramay e, duygular bir İkinci de yanlış inanışlar, inançlar, inamlar var e, bar ise олар инсанның дүния бақышыны тесір етіп, оның ақлақына да менфи суретті тесір етілер ве инсанның яшайыш еолыны бөле яңыш тарафқа алып кітелер. Инсан әм озыны, озы бөле чалылар ічінде кіткен дайын ола, әмді әтрафтаки инсанларға да зарар кетіре ве гүнақ ішлей ахиретінде бұ әкелді зиян әткен ола. demakki hayotiy emiyatga mualik demagi mumkin yurakning temizligi bu xalqimiz ichindada menbilasen bu emiyet anglashilgani uchun masalan daimo yurakning emiyetini urg'u yapila so'zlarda menim yuragim temiz deyinsan asosinda bu to'g'ri ya'ni yurakning emiyetni urg'u yopilgani to'g'ri ammo yurakning temizligi anglayishi bir parcha korrektiva ham muhtojdir tamnmi ya'ni Ə, tek gunoh ishlamaym degildi de, farzlarni da yerni ketirmak kerak bo'lgani yurak temizligi uchun bu anglayishda bu shaklda bir korrektiva ki'rsatmak kerak degan tushunchada yo'qsa albattaki insonning yuragi temiz bo'lganini более daimo k diqqat etsa bir inson Демекі, башқаларын аққыны емемеге тұрышып, онан сон юнақ ішлері yapмамаға тұрышып, башқаларын canını ауыртмамаға тұрышып, бөлі айнекіліктен, яландан, іш көрмемеге тұрышып, әлбетті кі, бұ инсан, ішнің ярасыны бецерген демеге мүмкін va bu yerdai inson yaxshilik yapa allohning emirlarini yerna ketirgan kibi ko'rinai ammo yuреgi temіz o'lmаsa buның ақыбеті недір исламға ке shunda мыnda siznin дiqqat chеккеніңіз bir xususda бар. bir shеni яққанда temiз yuрекdен yopmoq bu мәселеде бар endi bugа динде samimiylik деп айтыла біз чhыn yuреклik деп айтамыз ытатаржада оның ахирет нұқтайын назардан әлбетті ке инсанның бөлі теміз үректен бір іш, бір әмел япмаса, ахирет нұқтайын назардан бір файдасы ек. Чүнкі Аллаху Таля үрекке бақа. Кені де бір қадесі шерефіні қатырлаймыз. Аллаху Таля дей пеғамбер ефендіміз сізін үреклеріңізге бақар. Яне бір шей Ә, бір шейге қимет кескені вақыт аллаху тааля құлның жүрегіне бақар Оның үшін мында ниетлер бі-ниет деген хадис шерифні қатырлаймыз мында инсанның жүрегі қайсы тарапқа yo'нелген олса аллаху инсанның ә, insoнның ә, бұ ынтылуына көре оңа сауап яда guнаh yяза va оға bu yo'lda yordam жo'la va qұрани кaрiмде алақалы аяты керемелер ә, мәселе құран керімдегі баз аятлеріні да қатырлайық. мәселе аллах тағала құран керімде ә, ор түлі қалплерден баас етер яғни ә, мұнафықлар я да кәфірлер дер ки мушриклер дер ки біздің қалплеріміз ор түлідір яғни бір орты бардыр біз иман етіп боламаймыз ә, деген манада бір мазерет баян етерлер Өзіне көле бөле бір маначық тапарлар, үште Аллах ұттайлы бұны етер Құран-ы-Керимді. олар күнақлары себебінден, яда залымлықлары себебінден ә, олардың қаліплері бөле қарарғандыр, яда ортулгендір, деген манада. яғни олар күфірде, ақиқатыны қабыл әтмейуді, isror etganlari uchun in, e, inatchilik ko'rsatganlari uchun qalblari bu olg'a kelgandir bu бір parcha психологиянан allahali bir xususlar oнаn ғайры, мasala аqiqаtni qabul etmagan qalblar онан со'dy kehir qur'oni karimda hastalik bordir qalblarda masalan xususan munafiqlar haqida ikki yuzli insonlar haqida baos qur'oni karimda alloh talo bu fдан қуlана yяғни yuрекlерінде хасталық бар олар İman etken dayan korne ama esasında yürekten iman etken degil degiller işte olan yüreklerinde bu hastalık vardır işte bu e, onlarını kurtarmaz yani bu iman etken Müslüman dayan korungenleri onlarını ahirette kurtarmaz işte bu birgen sualinizden alakalı manda da cevap geldi kurgenimiz dayan da тілеме шаһадатны кетірелер яғни ля илаха мұхаммаду расулулла деп айталар алар ве намаз да қыла алар де қатынайлар ама бұл ахиретте оларны құртармас ве дінімізде мұнафықлар кәпірлерден де да ашағыда да олачақлар жеһеннемде олар инанмағандан соң бірде яланчылар яғни инсанларны алдатқанлар өздеріне инанған кебі көрсетеді ебет иште бақыңыз теміз жүректен истер кереметшихадет созы болсын истер намазы болсын истер ораза болсын истер ажылық болсын хеш бір файда инсанға бермегенінде, бермегені мәселесі біз мунафықтар мәселесінде ашық айдын көре білеміз бұны тек аллах енді қиметіне кеетұр әне біз олардың ниетеріне қарсы инсандардың жүрегіне біз білмейміз оның үшін біз мында қиямет кесіме аққы бізде дегіл Ee, biz onu Allah-u Teala'ya elbette. alacak payı ahirettedir. Evet. Adil hocam biz de kendi yüreğimizde bakarken biz, işte yüreğimiz temiz olsun deyip ne yapmak gerek nasıl şekilde o bu temizlikleri de saklayabiliriz? Ee, biz başta bir allah Teala'nın açık aydın emir büyürdüğü şeylerini yerine getirip e, ve açık aydın bizge yasak ettiği şeylerden kaçınıp yüreğimizde temiz tutmağa tirishmoq kerakmis bu bizni vazifamiz boshda gunohlardan qochmoq ondan so'ngra farzlarni yerini ketirmak gunohlardan qochmoq deganda bu buyuk gunohlar bordir inson o'ldirmak zina etmak xirsizliq yopmaq ichki ichmak do'miz eta ashamoq yetim o'ksiz insonning molini yemak yada kuchsiz insonning molini zo'rliqnan yoki aynajiliknan tutib almaq. Evet. Bu böyük günahlar içindədir. Ana-babanın sözünü tutmamaq, məsələ, bunun içinə kirməkdir. Bu kitablardan da baxıla evet. bilər. Farzlar yerinə yetirmək demigimizdə, eee, bu başda bir İslam'ın işdə işte 5 təne şarti. Eee, ona gəliər müsəlmanın da vəzifələri var. Biz İslam'ın 5 təne şartını sayayaq.

Far, farzlarını yerine getirmek degen meseleler 32 farz olarak ya da 54 farz içinde e, sayıla ondan sonra büyük günahlar vardır. Bunlar sayıla madde madde e, bunu kolaylıkla yani kitaplardan ya ki internetten evet. Evet açıp öğrenmek gerek ve bunlara riayet etmek gerek. E, bu e, preventivni mera mı diyecek Hı -hı. Biz, yani yürekini e, kırlenmekten korçalamak. Bu bir. Ve yani bu hayati emiyetke malik dedik. Ee, bizlerine sağlam bir insan yapkan şeylerdir bunlar. Bizine hakiki Müslüman yapkan şeylerdir bunlar. Ahirette cennetki kırmemizini temin edecek şeylerdir bunlar. <laughs> Mevkuremizgi tesir edecek ve bizini insan yapacak şeylerdir bunlar. <laughs> Ondan son elbette ki nasıl yapsak da elimizde olmadan bazı vakit günah işleyebilemeyiz. O vakitte tevbe, Hı -hı. tevbe kapısı daima açıktır. Onun için devamlı biz e, namazlardan sonra, e, ondan sonra imkanımız olganda e, tevbe istiğfar duasını yapıp, e, günahlarımız için pişman olup, koz yaşı tokup bu koz yaşının e, yüreklerimizin kirliliğini silmek gerekmesin Müslüman olarak. Evet, Allah cümlemizde temiz yürekler nasip eylesin. Ve Aydar Hocam peki son bir sualim olur. Иште біздер жүрегімізден оғырашып, оның темізлігіні қазармаға тырышып қайдан аңлажамыз іште шын жүрегім теміз болды яғни бұл шекілде бір ишарет тапа білеміз ба я да бұл девамлы болмақ керек ме бұл девамлы болмақ керек бұл девамлы олмақ керек іш кімсе менің жүрегім теміз деген бір идеяда бұлынмасы пек доғыры дегіл, маңа көре. Бұл пек бүйік бір лафтыр. Аталарымызды дер ке, бүйік лохма е, ама бүйік лаф сөйлеме. Оны <гас> ә, тек Аллах біле. Оның үшін біз үрегімізін теміз олмасы үшін тұрышмақ керекміз. Теміз олғаныны, олмағаныны Алла біле. Енді, ә, ве, мен білесем, біз ә, бұл елді бір месафе hat etkenimizni, ya'ni hmm. belli bir yol ne? belli bir seviyaga ko'tarilganimizni özümüz is etermiz. Yuragimizning e, tatmin tatmin içki duygularımız duygularımızla. Mesela Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de ayta: bi zikrillah tatma'innul Ya'ni kalpler mutlaka Allahu Teala'nı almak ile e, mutmain olur. Ya'ni e, rahatlıkla irışır. erişir. Hmm. İşte içki дуйғуларының сакенлешмесі, юрекнің рат олушы бізлерге бұ елда белі бір адымлар атқанымызны илерге күткеніміздің бір ишареті ола білір демеге істейім соң оларақ шыны да айтайым Аллаху Таля ә, бізлерге селим бір қалпны мақсат қоймақтадыр ве құран Керемді де бұ қалпы селим деген ә, табир кече Səlim degani İslamnın bir təamirdən gələn bir söz və sağlam ürək mənasına gəlir. Sağram, sağlam degani inam nöqtəyi nazardan sağlam, sağlam inanc. Bu da tək Allahu evet. Taala-ğa inanmaq deyib aytdıq və sağlam düşüncə, inanc, duyğu və düşüncədə sağlam olmalı. Bunlar da epsa яғни аңлайыш түшінде дегенде аңлайыш дүния бақышы бұлар да эпсі ер алғаны үшін біз бұларны мақсат оларақ оғымызге қоймақ керекміз қалбі селим ве бұңа бұңа доғыры кітмеге тұрышмақ керекміз соң оларақ шуны айтайым бұ үйрек оңа соң рух бұларның темізлігі бұларның инкшафы меселесінен алақалы хусусларыны ачықлаған базы методикаларыны оғыреткен бізді ислам дінінде тасауғуф деген бір ілім барды. Бұ күбі шелер анда ачықланмақта. Ве алемлеріміз, бюк әлемлеріміз, анда бұ үйрекіні темізленме ел ве ұсулларыны ә, әпсіні ачықламақталар. Бұ күбі китапларға мұрачат әттілебілер, яны yani, бүйік алемлеріміздің мұтебер, сағлам алимлеріміздің әхли сүннеттен олған алимлеріміздің бұның ілі бұның иле а оқып да кеңіш малумат алына a ho' sog' bo'liniz alloh taolo jumlamizga xayrli belgilar bersin va bo'la sheklda yuraklarimizni temizlamaga d yordam etsin sog' bo'liniz aydaro'am s hatratayin bugn bizni sтudiяamizda qir musulmonlari muftiysining mualvini aydiro'ja ismoilov bo'lindi va bizlae yüreklerinin sağlığı hakkında söz esatdik Allah Teala jumlamizga selim sağlam yürekler nasip nasib ki biz en bu